Сәлеметсіздер ме, балалар? Жануарлар ағзасының үйлесімді қызметі жүйке, гумарольдық және иммундық жүйелермен реттеледі. Бірінші тапсырма. Осы жүйеге сәйкес келетін мәлімдемелерді әріптермен белгілеп өтіңіздер. Мысалы, Ж жүйке, Г гумарольдық, И иммундық. Бірінші сұрақ. Гомеостаздың реттеушісі болып табылады. Екінші. Ол электрлік импульстар мен медиаторлардың көмегімен жүзеге асырылады. Үшінші. Бұлшықеттің жиырылуының жалғыз реттеушісі болады. Төртінші. Ағзаның бөгде антигендердің әсеріне төзімділігін қамтамасыз етеді. Бесінші. Биологиялық белсенді заттармен өндіріледі. Алтыншы, өте баяу орындалады. Жетінші, жылдам және қол жетімді болады. Енді дұрыс жауапты тыңдап көрелік. Бірінші, гомеостаздың реттеушісі болып табылады, И әріпі. Ол электрлік импульстар мен медиаторлар арқылы жүзеге асырылады. Н. Бұлшықеттің жиырылуының жалғыз реттеушісі. Аш. Ағзаның бөгде антигендердің әсеріне төзімділігін қамтамасыз етеді. Р. Оны биологиялық белсенді заттар жүзеге асырады. Д. Баяу орындалады. Г. Және И. Жылдам және жергілікті болады. Н әріпі. Келесі екінші тапсырма. Биологиялық объектілерді өзін-өзі реттеу және өзін-өзі басқару механизмдерін зерттейтін биологиялық кибернетика тұрғысынан кез келген жүйе жеңілдетілген түрдегі бірнеше буыннан тұрады. Диаграммада басқару жүйесінің компоненттерін дұрыс реттілігін қалпына келтіріңіз. Детектор, эффектор, кіріс, шығыс, реттеуші. Енді дұрыс жауапқа назар аударыңыздар. Кіріс, детектор, реттеуші, эффектор, шығыс. Егер сіз сұрақтарға дұрыс жауап берсеңіз, онда сіз биологиядағы басқаруды меңгерген боласыз. Басқару және шығару бөліктері мен басқару және орындау бөліктері арасында тікелей және кері байланыс бар. Тікелей байланыс жүйенің басқарылатын бөлігіне берілетін командалардың басқару бөлігін дамытуды қамтамасыз етеді. Кері байланыс жүйенің басқару бөлігіне шығатын сигналдың әсерінен тұрады. Біз ағзаның тітіркендіргішке реакциясы туралы айтқан кезде тікелей байланысты қарастырдық. Енді кері байланыстың қалай болатындығы туралы сөйлесейік. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы температура, көмірқышқыл газы, глюкозаның реттелу мысалында кері байланыс принципі. Сабағымыздың мақсаты. Бірінші. Теріс кері байланысты гомеостаздың реттеуші механизмі ретінде сипаттаңыз. Екінші. Оң кері байланысты гомеостаздың реттегіш механизмі ретінде сипаттау. Үшінші. Температура, көмір қышқыл газы, глюкозаның реттелуін түсіндіру. Бүгінгі сабақта сіздердің білетіндеріңіз. Кері байланыс арқылы ағзаның ішкі ортасының тұрақтылығын сақтау механизмі. Үйренетіндеріңіз, оң кері байланыстың салдарын сипаттау, теріс кері байланыстың реттеуші механизмін түсіндіру. Кері байланыстың екі түрі бар – теріс және оң. Оң кері байланыс кіріс сигналының әрекетін күшейтеді. Нәтижесінде жүйенің тұрақсыздануы орын алады. Мысалы, сау адамның жүрегі
қан тамырларындағы айналатын 5 литр қанды тиімді түрде айдап отырады. Екіншіден, қан жоғалту жүректің сору қабілетін бұзады, және бұл қан қысымының айтарлықтай төмендеуіне әкеліп соқтырады. Кейде бұл өлімге де әкелуі мүмкін. Денедегі қандай да бір жылдам және күшті өзгерістерге қол жеткізу қажет болған кезде, оң-кері байланыс тиімді болады. Мысалы, қауіп төнген жағдайда, жүйке жүйесінің бұйрығымен денені ұрысқа немесе ұшуға дайындайтын адреналин, стресс гормоны күшейеді. Адреналин оның басқа әсерлерімен қатар, жүйке жүйесінің белсенділігін арттырады. Бұл осы гормон секрециясының одан да жоғарылауына әкеледі. Бұл оң-кері байланыс шеңберін жабады. Нәтижесінде қандағы адреналин мөлшері күрт артады. Қанның ұйуы және туу процестері оң-кері байланыстың мысалдары болып табылады. Биологиялық жүйелерде көбіне теріс-кері байланыс жүреді. Оның мәні мынада. Дененің кез келген жүйесінде тепе-теңдік бұзылған кезде, осы бұзылулардың жойылуына әкелетін бір қатар салдарлар туындайды. Теріс-кері байланысты гомеостазды ұстап тұру үшін ұйымның әр түрлі деңгейіндегі тірі жүйелер жасушалардан экожүйелерге дейін кеңінен қолданылады. Мысалы, теріс-кері байланыс қағидаты бойынша жасушаларда гендер жұмысын реттеудің көп деген механизмдері – триптофан апероны, сонымен қатар ферменттер жұмысын реттеу метаболизм жолының соңғы өніммен тежелу негізделген. Ағзада функцияларды гипоталамус-гипофиздік реттеу жүйесі де сол принципке, сондаяқ гомеостаздың жеке параметрлерін сақтайтын жүйке реттелуінің көп деген механизмдеріне негізделген. Популяцияларда жақынсыз пікірлер бар. Мысалы, популяция тығыздығы мен жеке адамдардың ұрпақтығы арасында кері байланыс. Гомеостаздың санын қамтамасыз етеді. Теріс-кері байланыс семіздікпен ауыратын адамның дене салмағын қалыпқа келтіру үшін пайдаланылуы мүмкін. Ол үшін диетадағы калория мөлшері дене салмағының динамикасын бақылау арқылы мезгіл-мезгіл түзетіледі. Теріс-кері байланыс принципі бойынша жылу беруді реттеуді қарастырыңыз. Төмен температура терморецепторларды ынталандырады. Сигнал гипоталамустың алдыңғы бөлігіне енеді, ол келесі механизмдерді іске қосады. Яғни қан тамырларының тарылуы және жылу берудің төмендеуі. Сонымен қатар, қанқа бұлшықеттерін белсендіреді. Бұл метаболизм процестерінің қарқындылығына және көп мөлшерде жылу түзілуіне әкеледі. Нәтижесінде дене температурасы көтеріледі. Дене температурасының жоғарылауында сигнал гипоталамустың артқы бөлігіне енеді, және қан тамырларының кеңеюі мен жылу берілуінің жоғарылауы процестері белсеніп, тершеңдік күшейеді. Сөйтіп, дене температурасы төмендейді. Қандағы көмір қышқыл газы деңгейінің реттелуімен танысып өтейік. Көмір қышқыл газының концентрациясының жоғарылауымен қанның pH қышқыл жағына ауысады. Қан тамырларының рецепторлары осы ауысуды ұстап алады және сенсорлық нервтер, яғни байланыс каналдары арқылы тыныс алу орталығы басқару блогы орналасуы сигналдар жіберіп отырады. Осыдан импульстар орталықтан тепкішелер бойымен тыныс алу бұлшықеттеріне беріледі. Тыныс алу жиі және терең болады. Бұл қандағы көмір қышқыл газының деңгейінің төмендеуімен және қанның pH қалпының қалыпқа келуімен жүреді. Осыдан кейін басқару бөлімі ми сыңарларының көмегімен кері байланыс қосылып, нәтижесінде орталық жүйке нейрондары тежеледі. Ал тыныс алу сирек болады және аз тереңдейді. Қандағы глюкозаның реттелуі. Қандағы глюкозаның деңгейі 3,33 миллимоль
литрден 5,155 миллимоль литрге дейін өзгеретіні және инсулин гормондарымен реттелетіні белгілі. Бұл осы деңгейді қалыпты деңгейге төмендетеді және глюкагон оны қалыпқа келтіреді. Тамақтанғаннан кейін қандағы глюкозаның жоғарлауы қандағы инсулин деңгейінде жоғарлатады. Қандағы қанттың көптігімен жүйке жүйесі ұйқы безінің құпия ішілік бөлімінің жұмысын ынталандырады. Нәтижесінде инсулин гормоны қанға көбірек түседі, ал оның әсерінен қанттың көп мөлшері бауыр мен бұлшықеттерге гликоген түрінде түседі. Бұлшықет жұмысының жоғарылауымен қан тұтыну көбейіп, қанда жеткіліксіз болған кезде бүйрек үсті бездерінің белсенділігі артады. Бүйрек үсті безінің гормоны адреналин гликогеннің қантқа айналуына ықпал етеді. Бауыр қандағы глюкозаны реттей алады. Артық глюкоза онда гликогенге айналады және резервте сақталады. Қалған глюкоза қан айналымының үлкен шеңберіне енеді және біртіндеп әр түрлі органдардың жасушалары қолданады. Егер бауырға глюкозаның түсуі оның гликогенге айналу мүмкіндігінен асып кетсе, онда қан айналымының үлкен шеңберінде оның мөлшері нормадан жоғары, яғни 5,155 миллимоль литр болады. Бұл жағдай гипергликемия деп аталады. Глюкоза деңгейі 3,133 миллимоль литрден төмен болатын жағдай гипергликемия деп аталады. Алған білімдерімізді бекітейік. Сіздерден келесі сұрақтарға жауап беруді өтінемін. Тапсырма. Қандай мысалдарда кері оң байланыс және кері теріс байланыс болады? Бірінші. Қой неғұрлым көп жүгірсе, соғұрлым көп қой олардың артынан жүгіреді. Екінші. Популяция тығыздығы мен даралардың құнарлылығы арасындағы байланыс танықтаңыз. Үшінші. Шөп қоректілердің жаңа түрінің пайда болуы, жаңа жыртқыштар, паразиттер, тазалағыштар мен тезек қоңыздар үшін автоматты түрде тегін экологиялық қустар жасайды. Төртінші, дене салмағының динамикасына байланысты диетаның калориясын түзетеді. Бесінші, глюкоза концентрациясының жоғарылауы мен инсулин концентрациясы да артады. Енді дұрыс жауапты тыңдап көріңіздер. Бірінші – оң байланыс. Екінші – кері теріс байланыс. Үшінші – оң байланыс. Төртінші – кері теріс байланыс. Бесінші – оң байланыс. Екінші тапсырмадағы бос ұяшықтарды толтырыңыз. Бірінші – қандағы глюкоза деңгейінің жоғарылауымен инсулин, глюкагон және гликогенді анықтаңыз. Екінші – қандағы глюкоза деңгейінің төмендеуімен инсулин, глюкагон, гликогенді анықтаңыз. Енді жауаптарды тексереміз. Глюкоза деңгейінің жоғарылауымен инсулин мөлшері артады, глюкагон мөлшері азаяды, гликоген мөлшері артады. Глюкоза төмендеген кезде инсулин мөлшері азаяды, глюкагон мөлшері артады, гликоген мөлшері азаяды. Қорытындылап өтейік. Теріс кері байланыс жүйенің тұрақтылығын арттырады, бастапқы күйін қалпына келтіреді. Оң кері байланыс жүйенің тұрақсыздығына әкеледі, жүйенің реакциясын күшейтіңіз. Гомеостаз механизмдерін білу қазіргі заманғы медицина үшін маңызды болып табылатын рационалды терапия мен гигиена әдістерін жасауға мол мүмкіндік береді. Енді өз бетінше орындайтын жұмыстың тапсырмасымен таныс болыңыздар. Қазіргі уақытта қант диабеті бүкіл әлемде кең таралған ауру. Бірінші, қант диабеті тақырыбына постер жасаңыз.
Егер сіз аурудың белгілерін орындаған болсаңыз, онда жұмысты сәтті аяқтаған боласыз. Екінші, аурудың пайда болу себептерін жазыңыз. Үшінші, аурудың белгілерін атаңыз, және емдеу жолдарын ұсыныңыз. Үйге тапсырма. Осы параграфты оқып мазмұндаңыз. Іске сәт.